Қытайдан қазақ экономикасына тағы да жиыны 10 миллиард доллардан аса қаржы тартылады. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекеттік сапары кезіндегі келіссөздердің нәтижесі осындай. Қаржының дені энергетикалық секторға, сондай-ақ жаңа технологияларға, өңдеуші салаларға жұмсалады. Бүгін Қытай Халық Республикасына мемлекеттік сапарын аяқтаған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ел үшін маңызды да пайдалы келісімдердің жасалғанын айтты. Қытай Халық Республикасына жасаған ресми сапарымыз аяқталды. Нәтижесін ақпарат құралдарынан халық барлығын көріп біліп жатыр. Тәуелсіздік жылдарының ішінде ұлы көршіміз Қытай Халық Республикасымен өте тұрақты және елімізге пайдалы қарым-қатынас орнаттық. Ол шекара мәселесін түбегейлі шешуден басталады. Осы жылдардың ішінде біздің экономикамыз, сауда-саттығымыз өркендеп 28,5 миллиард долларға жетті. Оның барлығы халыққа мәлім. Қазіргі мынау дүниедегі алмағайып жағдайда, экономикадағы тұрақсыздық жағдайда, қаржы жүйесінің жабықтық жағдайында Қытай Халық Республикасы біз үшін өте қажет және пайдалы әріптес болып отыр. Осы кездесу барысында көп нәтижелерге қол жеткіздік деп айтуға болады. Мысалы, өткен кездесулерде біздің Қазақстанға Қытай Халық Республикасының инвестициясы 10 миллиард долларға жететін болса, қазіргі қол қойылған келіссөздер салынып біткен және салынатын біріккен өндіріс мекемелері Қазақстан мен Қытай халық компанияларының арасындағы 20 миллиард долларды құрайтын болады. Ал енді болашақтағы болатын жағдайлар ол өз алдына. Мысалы, біздің Самұрық Қазына қоры және Даму банкісі Қазақстанның бұл елдерден өте үлкен қорлар алып жатыр экономиканы салатын. Біз елімізге салатын 1 триллион теңгенің үстіне көріп отырсыздар банктардан, Азияның Даму банкісінен, Дүниежүзілік банктан, Еуропалық банктан қоса қаражат салғанның өзінде біздің 1 триллион, бірнеше триллионға асайын деп отыр. Сондықтан қол жеткізген біздің келіссөздеріміз Қытай Халық Республикасының елімізге өте барлық жағынан пайдалы болып саналады.